Қайырлы күн, дәл осындай мантыны қуырып жеп көргенсіздер ма? Олай болса, егер жеп көрмеген болсаңыздар, жареный мантыды дәл осылай жасап жеп көруге кеңес беремін. Өте керемет болып шығады. Салмасына асқабақ, пияз және фаршталды қамырын, кәдімгі мантымыздың қамыры сияқты елеп алып, дәл осылай мантыларымыздың барлығын өріп шығатын боламыз. Өріліп дайын болған мантыларымызды қызып тұрған майда сап-сары әдемі түске енгенше қуырып аламыз. Қуырылған мантыларымызды мантаваркада 40-45 минут бойы будап пісіріп алдық. Өте тамаша болып шығады. Ерекше тағамдардың бірі деп айтқым келеді. Олай болса, дәл осылай менің рецептіммен сіздер де манты дайындап көріңіздер. Менің видеом сіздерге ұнаған болса, маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Керемет рецепттерде кездесетін боламыз. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Мақпал Ерболатқызы.